Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар! Бүгін автокатта жобалау пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Жобалаудың автоматтандырылған жүйесі. Инженерлік-техникалық жұмысты автоматтандыру жобалау процесін жылдамдатумен қатар конструкторлы құжат дайындайды және оны жоғары кәсіби деңгейге жеткізеді. Автокатта жобалау пәнінің мақсаты компьютерлік кескіндеме әдістерімен құралдарын игеру, қолданбалы бағдарламалар пакетін мен жұмыс жасай білу, бөлшектердің жұмыс сызбаларын құрастыру, сызбасын орындау, конструктор құжаттарын безендіру процесін автоматтандыру. Жобалаудың автоматтандырылған жүйесі ағылшын тілінде аударғанда CAD систем, компьютер фидет дизайн систем, компьютерлік технологияны жобалау жұмысында қолдану мағынасын білдіреді. Жобалаудың автоматтандырылған жүйесін құрудың мақсаты жобалау жұмысымен айналысушылардың жұмыс өнімділігін арттыру, жобалау мен жоспарлаудың уақытын үнемдеу, яғни жобалау мерзімін қысқарту, өнім дайындауда кететін шығынды азайту. Жобалаудың автоматтандырылған жүйесі келесі архитектурада, машина жасауда, географиялық ақпараттық жүйелерде, электроника және электротехникада, мультимедия жүйелерінде тағы басқа аймақтарда қолданылады. Құрылыс машина жасау, конструкциялау, деталдар дайындау, дизайн тағы басқа объектіні сызуда жалпы қолдануға арналған машиналық графиктер пакетіне автокад, автодиск және тағы басқа жүйелер кіреді. Соңғы жылдары жаңа ақпараттық технологияның қарышты дамуы күнделікті өмірімізге діндеп кіруде. Солардың бірі автодиск компаниясы жасап шығарған 2 және 3 өлшемді модельдеу мен көрсетудің ең көп таралған сызба және жобалаудың автоматтандырылған жүйесі. Бұл жүйенің ең алғашқы нұсқасы 1982 жылы шықты. Автокад жүйесі Американың автодиск фирмасымен шығарылған. Автокад жүйесінің алғашқы нұсқасы 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары пайда болып, өзіндік бір тума ресімдеумен және қолданушы үшін ыңғайлығымен өзіне назар аудартты. Автокад автодиск компаниясы жасап шығарған MS-DOS Windows ортасында қызмет жасайтын ең кең таралған автоматтандырылған жобалау жүйесі болып табылады. Автокад ағымдағы уақыт талабына сәйкес жаңа мүмкіндіктермен тұрақты түрде толықтырылып отыратын инженерлік графиканың үш өлшемді модельдеу мен көрсетудің мықты құралы. Автокад платформасы нәтижелері графикалық түрде дәлме-дәл беруге байланысты барлық қызмет түрлерінде еңбек өнімділігін барынша арттыруға жағдай жасайды. Осы уақыт ішінде автокадты жасаушылар оны әр қилы профильді мамандардың қажеттеріне орналастырып, пайдаланушыға барынша ыңғайлы және икемді болуын көздеп, үнемі жетілдіріп отырады. Суретте көріп отырғандарыңыздай автокад интерфейсі бұл жерде сандармен белгіленген. Бірінші деп тұрған саймандар панелі немесе меню деп айтылады. Екінші файлдар қосымшасы, мысалға қосымша файлдарды қосуға болады. Жұмыс аймағы үшінші, төртінші куб түрлері деп айтылады. Бесінші парақтар, алтыншы командалық жол. Автокад негізін сызықтарды, өлшемдерді, мәтіндерді, штрихтарды және тағы сол сияқты әртүрлі екі өлшемді графикалық объект примитивтерді жасайтын және басқаралатын жетілдірілген жүйе құрайды. Сонымен бірге автокад әртүрлі типті элементарлық формаларды, беттерді, үш өлшемді объектілерді жасақтайды және басқаралады. Барлық объектілер виртуалды кеңістікте X, Y, Z координаталарымен анықталады. Автокадта параметрлерді динамикалық түрде енгізу және өзгерту мүмкіндігі қарастырылған. Кезгелген салу жұмыстарын X, Y координата бас жазықтықта изометриялық және перспективтік проекцияларды қолданып орындауға болады. Автокадта сызу саймандары ыңғайлы сатыда орналастырылған. Қарапайым примитивтер нүкте, кесінді, доға, полисызық, сплайн және тағы сол сияқты штрихтар, өлшемдер, мәтіндер, блоктар, растерлық кескіндер, сыртқы сілтемелер, күрделі параметрлік объектілер, динамикалық блоктар, жалғама объектілер орындалады.
автокад интерфейсін баптауда төменгі жерде баптау сайманы көрсетілген, осы сайманды ашу арқылы біздер екі өлшемді классикалық немесе үш өлшемді модельдеу параметрлерін таңдай аламыз. Классикалық автокад терезесін таңдағаннан кейін келесі сұхбат терезесінен баптау жұмыстарын жүргізе аламыз. Дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.